Қытайда тіркелген коронавирустың жаңа түрі қоздырған пневмония ауруы адамнан адамға жұғады. Бұл жайында Қытайдың денсаулық сақтау жөніндегі ұлттық комитеттің сарапшылар тобының жетекшісі Чунь Наньшань мәлімдеді. Жалпы маманның айтуынша бұл дерт осыдан 17 жыл бұрынғы атипиялық пневмония секілді жаппай тарап кетпейді. Себебі бұл жолы қауіпті дерт ерте анықталып, дер кезінде тиісті шаралар қабылданған. Дегенмен ай күнтізбесі бойынша жаңа жыл мерекесін тойлауға байланысты вирусты жұқтырғандар саны арта түседі дейді маман. Соңғы деректер бойынша белгісіз індетті жұқтырғандар саны 220-дан асып, 4 адам көз жұмды. Сарапшылардың пікірінше, коронавирустың жаңа түрі Ухан қаласындағы базарда сатылған жабайы жануарлардан жұқты. Мамандар жануардың нақты қай түрі бұл ауруды қоздырған нақты анықтау үшін қосымша зерттеулер өткізу қажет дейді. Ухань қаласында вирусты жұқтыру негізінен 2 ауданда болды. Аурулардың 45% тап сонда тіркелді. Бұл аудандардың бір ерекшелігі, онда теңіз өнімдерін сататын базарлар орналасқан. Бірақ іс жүзінде осы базарларда балық емес, жабайы жануарлар сатылады. Алғашқы зерттеулер адамдарға ауру жануарлардан жұққанын көрсетті. Бұл базарлар жабылды. Алайда енді вирус адамнан адамға тарайтын болды. Өте сақ болуымыз керек.